19-21 наурыз күндері Тараз қаласында алғаш рет Қазагро Жамбыл 2024 халықаралық ауыл шаруашылығы форум көрмесі өтеді. Бүгін форумның алғашқы күні. Халықаралық форумға Тараз қаласының таңдап алынуының да өз себебі бар. Мәселен, дәл осы жерде түркі халықтарын біріктіретін Ұлы Жібек жолы өтті. Оған қоса Жамбыл облысы ауыл шаруашылығындағы жетекші өңірлердің бірі. Қазагро Жамбыл 2024 форум көрмесіне ауыл шаруашылығындағы соңғы үрдістер мен инновацияларды талқылау үшін саланың жетекші сарапшылары мен өкілдері жиналды. Айта кету керек, өткен жылы ауа райының қолайсыздығына байланысты осы маусымда фермерлер сапалы тұқыммен қамтамасыз ету мәселесіне тап болған болатын. Сондықтан форумның мақсаттарының бірі осы қиындықтарды шешу, дейді ұйымдастырушылар. Осы уақыт бойы біз негізі ауыл шаруашылық көрмелерін солтүстік өңірлерде үлкен қылып, ауқымды етіп, масштабты етіп өткізетін едік. Енді алғаш рет оңтүстік өңірге де келіп отырмыз. Тараз қаласы ауыл шаруашылықтың, еліміздің ауыл шаруашылығының өзінің дамытудағы өзінің орны бар, өзінің айтатын сөзі бар, өзінің қоятын талаптары бар. Сон осы өңірді көтеруге, осы өңірдегі ауыл шаруашылығына жүрген фермерлерге жаңа инновациялық келуге, жаңалықтармен бөлісуге осы саланы дамытудағы көрменің берер үлесі өте зор. Қазагро Жамбыл 2024 форум көрмесі Қазақстанда ауыл шаруашылығы мен тамақ өнеркәсібін дамытуға ықпал ететін ең ауқымды шара болмақ. Сондай-ақ, мерекелік жағдайда түркі мемлекеттер ұйымының елдер арасында тарихи келісімдер жасалатын орынға айналады деп күтілуде. Қазіргі таңда шаруа қожалық пен егістікпен айналысатын адамдарға әркім өз техникасын ұсынып, сол кісілерге ыңғайлы вариантта жасалып жатқан дүние бұл. Бізде басқа техника қарағанда өзіміздің отандық өнім болып танылады. Сондықтан 30% субсидия, первоначальный взнос 15%. 30% субсидиясымен ерекшелігімен танылады. Форум көрмеге 70-ден астам компания қатысуда. Шара аясында Наурыз мерекесін атап өтуде жоспарда. Сондықтан келушілер мен қонақтар үшін концерттік бағдарлама ұйымдастырылады. Сондай ақ халықтық мерекелер мен аударыспақ, қызқу, көкпар, бәйге, алты бақан сияқты ұлттық жарыстар өтеді. Наргиза Төреқұл, Әділ Сайлаубеков, Әлімжан Ақпаев, Шетжек Ньюс.